Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, біздің 18-ші дәрісіміз программалық өнім сипаттамасын дайындау. Жоспар бойынша мынадай сұрақтарға тоқталамыз. Диплом жұмысының, яғни жобаның практикалық бөлімі программалық өнім, яғни программалық өнім туралы ұғымға тоқталамыз. Программалық өнімнің құрылымы, программаның функционалдық мүмкіндіктері, программаға қойылатын техникалық талаптар. Жалпы аспаптар ол жұмысты орындау үшін арналған құралдар. Яғни программа өңдеу және тарату екі топқа бөлінеді. Аппараттық және программалық. Аппараттық ол микропроцессорлар және қосылатын құрылғылар болып саналады, ал программалық олар жобалау әдістемелігімен анықталған барлық жұмыстарды орындауға мүмкіндік беретін программалар болып есептеледі. Тіл деңгейі, программалау деңгейі. Жалпы төменгі деңгейлі программалау бұл микропроцессор, деректер форматын және командаларын кодтық немесе мнемоникалық формада, яғни ассемблер тілдерінде қолданылатын программалау. Проблемалы бағытталған программалау бұл деректер форматын және командаларын проблемалы бағытталған тілдерде программалау болып есептеледі. Ал визуалды программалау бұл деректер форматын және командаларын программаларды өңдеудің визуалды құрылғылары арқылы программалау. Объектілік немесе компоненттік программалау әртүрлі конструктивтерді бірлік элемент ретінде қолдануға мүмкіндік береді. Командалық, құрылымдық, модульдік программалау категориялары программаларды өңдеу кезінде қолданылатын тілдің типтік конструкциясымен анықталады. Құрылатын программа үшін проблемалы аймақ программалаудың бағытын анықтайды. Ғылыми түрде бизнес есептерін шешу үшін, объектілер мен процестерді басқару үшін, аппараттарды көрсету және басқару үшін, интернетпен қарым-қатынас жасау үшін, деректер қорымен қарым-қатынас жасау үшін және тағы да басқаларда қолданылады. Құрылымдық программалау концепциясы. Жалпы құрылымдық программалау программалау әдістемелігі жүйелік түрдегі талдау негізделген программалық құрылымдық тарату және жобалау ол 70-ші жылдардың басында пайда болды. Және соншалықты өміршең, сондықтан да оны бүгінгі күнге дейін пайдаланады. Бұл технологияның негізі келесі тәртіптерден тұрады. Біріншіден, қиын есептер кішірек бөліктерге бөлінеді. Яғни функционалды түрде негізінен басқарылатын есептер дұрыс. Әрбір есептің бір кірісі және бір шығысы болады. Бұл жағдайда программа ағымы көптеген есептер тобынан және түсінікті функционалдық тағайындамасынан құралады. Екіншіден, есепте қолданылатын басқарылатын құрылымның қарапайымдылығы және атомарлығы. Бұл логикалық есеп минималды, функционалды толық қалыптасқан қарапайым басқарылатын құрылымнан тұруы керек екендігін көрсетеді. Үшіншіден, программаның өңделуі кезең бойынша орналады. Әр бір кезеңде шектелген есеп саны, нақты қойылған тапсырмасымен және есеп барысындағы оның атқаратын мәнімен түсінікті қойылымы шешілуі керек. Егер ондай шамаға жетпесе, онда ол бұл кезең өте үлкен және оны тағы басқа адамдарға бөлу керек екендігін білдіреді. Модульдік программалау концепциясы. Құрылымдық технология сияқты мұнда да модульдік программалау концепциясын бірнеше түсініктемелер мен тәртіптер түрінде қалыптастыруға болады. Бірінші есептің функционалдық декомпозициясы, яғни үлкен есепті кіші есептерге бөлу. Олар функционалды өз бетінше орындалатын ішкі есептер, яғни модульдер болып табылады. Модульдер өзара кіріс және шығыс деректермен байланысқан. Екіншіден, модульдік программалау концепциясының негізі. Әрбір модульдің функционалдық декомпозициясы бір кірісі және бір шығысы бар қарар жәшік ретінде қаралады. Модульдік көзқарас программаның модернизациясын процестің эксплуатациясы кезінде ешбір қатерсіз орындауға мүмкіндік береді және оны қолдап отырады. Қосымша модульдік программалау бір жобаның программасының әр түрлі бөліктерін әр түрлі программалау тілдерінде орындауға мүмкіндік береді. Одан кейін жинау құралдары арқылы оларды бір жүктемелеу модуліне біріктіреді. Үшіншіден, таратылатын шешімдер қарапайым және түсінікті болу керек.
Яғни, егер модульдің атқаратын қызметі түсініксіз болса, онда бастапқы немесе аралық декомпозиция есептері дұрыс, керек еткен деңгейде сапалы жүрмегендігін білдіреді. Бұл жағдайда есепті қайта талдау керек, мүмкін қайта бөлу жасау керек болар, яғни ішкі есептерге бөлу жұмыстарын орындау керек болады. Жобада қиын орындалатын орындар кездессе, онда оларды жүйемен ойластырылған түсініктемелер арқылы құжаттау керек. Яғни бұл процесс модульдердің жұмысының толық түсінікті қызметтері анықталған және байланыстырылғанға дейін қайталана береді. Төртінші, модульдің барлық айнымалыларының қызметі түсініктеме көмегімен анықталуы және жазылуы керек. Программалық өнімді өңдеу мынадай әрекеттерден тұрады. Яғни, жалпы деректер моделін құру және есептеу әдістемесі, есептеуді қамтамасыздандыратын функционалдық сипаттамасы, деректер құрылымын анықтау, яғни компьютерде және алгоритмде көрсетілу керек, есепті тарату әдістерін сипаттау және анықтау, яғни тесттер және шешу алгоритмі болу керек, пайдаланушы интерфейсін сипаттау және анықтау, программалық өнімнің қолдау құралдарын анықтау, есеп спецификация, тестілеу программасын қоса отырып программа мәтінін жазу, программаның тестіленуі, трансляциясы және жөнделуі, қолдау кітапханаларын қосу және байланыстыру, орындау ортасын құру, орындамалық модульді орналастыру және жүктеу, орнатылған көмекті құру және өңдеуді құжаттау, орнатылған программалық өнім пакетін құру. Яғни жалпы осындай мақсаттарда қарастырылады. Жалпы аспаптық құрылымдықтардың дамуына оны былай келтіруге болады. Яғни ол аспаптық деген программалар, олар 1960, одан кейін 1975, 1985, 2000 жылдар болып табылады. Тілдер, компиляторлар, құрастырушылар, және операциялық жүйелер, тағы басқалары, тестілеу, енгізу құралдары және программаны қолдау қамтамасыздандыру туралы түсініктер кіреді бұған. Жалпы программаның өнімнің құрылымы қалай болады? Кез келген бір программаны жазған кезде оның жаңағы сипаттамасы түрде жазылу керек. Яғни сол программалық өнімнің мазмұны болу керек, оның жобасы болу керек, тестілеуі және қосымшасы міндетті түрде болып есептелу керек. Бекіту сұрақтары. Программалық өнім деген не? Программалық өнім сипаттамасы қалай дайындайды? Программалық өнімнің жұмыс кезеңдерін көрсетіңіз. Программалық өнімді қорғауға қалай дайындауға болады? Қолданылған әдебиеттер.